Бұл күнді жақсы бастауға және сәтті өткізуге арналған 5 минуттық медитация. Бұл практиканың әрбір сәтін өзіңіздің гармониялық және рухани дамуыңыз үшін барынша пайдалы ету үшін ойыңызды бағыттаңыз. Көзіңізді жұмып, денеңізді және ой санаңызды барынша босатыңыз. Терең әрі жеңіл дем ала бастаңыз. Деміңізді әр алып шығарған сайын өзіңіз де, тәніңіз де сенімділік вибрациялары ойнап, мен лайықпын деген сенімді күш бой көтергенін сезініңіз. Дәл қазір осы сәтте жүрегіңізде, осы сәтпен өз бірегей жолыңыз үшін іштей алғыс айтыңыз. Бар жан тәніңізбен өмірдің ағымымен, өзіңізді барша жаратылыспен бірлікте сезінуге дайын болғаныңызды сезініңіз. Осы өмір ағымында өзіңізді дәл қазір қалай барсыз, солай қажет, қымбат екендігіңізді сезініңіз. Қазір интуитивті түрде өз бетіңізше саналы әрі сәулелі ғұмыр кешуге қарай қадам басуға ниет қалыптастырыңыз. Және осы ниетті ақылыңыз бен жүрегіңіздің гармониясын сақтай отырып, алдағы күніңізді көз алдыңызға келтіруге дайындалыңыз. Тіпті нақты жоспарыңыздың бар жоғына қарамастан, өзіңіз үшін оқиғалардың барынша жақсы өрбитінін елестетіңіз. Өзіңізге жомарт әрі жеңіл болыңыз. Түп сана мен рационалды ақыл ойдың тежеуші ойларынан жеңіл өтіп кетіңіз. Осы процесте визуализациядан ләззат ала отырып, ұзағырақ бола түсіңіз. Күніңіздің қай бөлігін елестетіп үлгеремін деген ойдан ада болыңыз. Медитациядан шығатын сәт келді. Жағымды дем алып, жеңіл дем шығарыңыз. Елестетуді өзіңізден босатыңыз. Оның нәтижесі бүгін қандай болады деп күтпеңіз. Бұл практиканың нәтижесі ретінде жақсы көңіл күйде болыңыз. Бүгінгі күтіп тұрған нәрселерге және өзіңізге жылы жымиыңыз.